Саламатсыздар ма? Көлік техникасының жіктелу және құрылғысы пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Сегізінші дәріс автомобильдердің электр жабдықтары. Дәрістің жоспары электр жабдықтар туралы жалпы мәліметтер, аккумулятор батареялары, автомобиль генераторлары, автомобиль стартерлері, от алу жүйесі, жарықтандыру мен дабыл жабдықтары. Осы сұрақтар бойынша дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің қысқаша мазмұны. Электр жабдықтар туралы жалпы мәліметтер. Автомобильдерде электр энергиясы іштен жанатын қозғалтқышты іске қосуға, жанғыш қоспаны тұтатуға, дыбыс және жарық дабылдарына, қозғалыс жолдары мен кабинаны жарықтандыруға, электронды басқару жүйесіне, бақылау өлшеу жабдықтары мен қосымша жабдықтарды қоректендіруге қолданылады. Электр энергиясын өндіретін приборлар электр тоғының көздері, ал оны тұтынатындар тұтынушы деп аталады. Генератор мен аккумулятор батареясы тоқ көздері, ал тұтынушылар электронды басқару блогы, электр қозғалтқыштар, стартер, дабылдар мен жарықтандыру және бақылап өлшеу жабдықтары тағы сол сияқтылар. Келесі слайдта газ 53 автомобилінің электр жабдық сызбасы көрсетілген. Мұнда өздеріңіз көріп отырғандай электр жабдықтарының сызбасы көрсетілген. Мұнда мынау сары, көк, қоңыр сызықтардың барлығы электр проводтары бұл автомобильдің бойындағы мынау алдыңғы жарық түсіретін фарлары, мынау артқы фонарлары және стартер жаңағы электрді қолданатын бүкіл құрал жабдықтар осы жерде осы сызбада көрсетілген. Жаңа өзіміз жоғарғы слайдта айтып кеткендей өндіруші болып мысалға бұл жерде аккумулятор және генератор табылады өндіруші болып. Басқаларының барлығы тұтынушы болып есептеледі. Электр тоғының көздері механикалық және химиялық энергияны электр энергиясына айналдырады. Аккумулятор және генератор. Тұтынушылар электр тоғы энергиясын энергияның басқа түріне механикалық, жарық, дыбыс, жылу айналдыруға қызмет етеді. Автомобильдің қаңқасы электр жүйеде масса қызметін атқарады. Ал жүйе өткізгішін оң полюске жалғастырады. Электр жүйесінің кернеуі әр көліктің сұранысына байланысты 12 және 24 вольт болып тағайындалады. Бұл жерде мысалға жаңағы жеңіл автомобильдерде аккумуляторлар 12 вольттық, ал жүк машиналарында мысалға үлкен жүк машиналарында КамАЗ-дарда 12 вольттан 2 аккумулятор қойылады да, ол қосындысы 24 вольт болып есептеледі. Және соңғы жылдары шығарылып жүрген мынау үлкен
motorunun kölümü ülken kozgatkıstarı var. Автомобильдерде мисалга джиптардан, Land Cruiser'лардын кээ бир түрлөрүндө 2 аккумулятор орнолоштурулат. Оларда да жаңагы 12 вольттан 24 вольт болуп эсептелет. А бул жерде бул слайдта айтылып кеткендей, жаңагы металл бөлүктөрү металлдын өткүзгүчтүк касиети болгондуктан автомобилдин каңкасы электр жүйөсүндө масса кызметин аткарат. Бул түшүнүктүү го деп ойлоймун. Келесі слайдта аккумулятор батареялары. Аккумулятор батареясы қозғалтқыш жұмыс істемей болмаса, ендібіліктің кіші жиектегі айналысында жұмыс істеп тұрғанда тоқты тұтынатын орындарды қоректендіру үшін қызмет етеді. Автомобильде қолданылатын аккумулятор батареяларының түрлері қышқылды, сәлтелі аккумуляторлар құрылысы бойынша ашық жабық болып бөлінеді. Ашык батареялардан электролиттин курамын текшерип, тыгыздыгын реттеп отуруу үчүн арнайы кызмет көрсөтүлүп отурат. Жабык аккумуляторлор батареяларында мындай кызмет көрсөтүлмөйдү, сондуктан алар жабык болот. Казыркы кездеги жеңил көлүктөрдөгү жана башка автомобилдерде колдонулатын аккумулятордун жабык түрлөрү болуп эсептелет, өткөн аларга кызмет көрсөтүү 2 жыл көлемінде не болса жаңағы шығарушы заводтың неде паспортында аккумулятордың көрсетілгендей уақытқа дейін қызмет көрсетіледі. Аккумулятордың қызметі электр энергиясын химиялық энергияға зарядтау және керісінше химиялық энергияны электр энергиясына разрядтау жүйелі түрде айналдыруға негізделген. Қарапайым қорғасын аккумулятор электролит құйылған тазартылған судағы күкірт қышқылының ерітіндісінен тұрады. Ол пластмассадан жасалған банкадан және екі қорғасын пластинадан тұрады. Электролиттегі пластиналардың беті күкірт қышқылды қорғасынмен, басқаша айтқанда қорғасын сульфатымен жалатылған. Мына жерде аккумулятордың бізге сызбасы, аккумулятор батареясының сызбасы көрсетілген. Мына үстінде мына тағы тығындар мынау шығып тұрған сыртқы корпусы мына блок қақпағы. Тығын не қақпақ дейміз, араларында жалғағыш пластиналар. Мына жерде 6 бөлік болады, мынандай міне 6 бөліктер өз ара жалғасады, мынандай жалғағы пластина қорғасын пластиналар менен. Ал жаңа аккумулятордың ішіндегі теріс пластиналар міне араларында оң пластиналар бар. Ал олардың арасында бір-біріне тимеу үшін пластмастан жасалған сепараторлар орналастырылады. Енді жаңағы аккумулятордың тағы да мына жерде міне полюс тығыштырлар дейміз. Бұлар біреуі минус, біреуі оң, біреуі теріс болады. Бұл аккумулятор батареясының жалпы құрылысы. Аккумулятор батареясы ішкі жағынан бөгеттермен бөлінген бактан тұрады. Келесі суретте көрсетеміз. Әрбір бөлікке бір аккумулятор орналастырылады. Бакты қышқылға төзімді пластмассадан немесе эбониттен жасайды. Оның түбінде пластиналар тірелетін қырлары болады. Әр банкаға оң және теріс пластиналар жиыны орналасқан.
Yani jogarki slayttagy aytyp ketken akkumulyatordun kurulusu menen ichki kurulusu mына jerde anıktap körsötilgen. Mына jerde mine birinchi teris plastinalar, ikinci oñ plastinalar, üçüncü batareya kırları, törtüncü bak sırtı. Bul jañagı hiç kanday химиялык реакцияга түшпөйтүн пластмастан жасалады. 5-ші тығындары, 6-шы қақпақ, қақпақтың жаңағы аккумуляторды қосқан кезде ішіндегі газ бөлінеді, химиялық реакция жүрген кезде сол газ шығу үшін қақпақтардың арнайы саңылаулары, кішкене тесіктері болады. Ну, полюс тығыштырлар мына жерде жаңағы жоғарғы слайдта көрсетіп кеттім, оң және теріс тығыштырлары болады. Бұл жерде аккумулятор батареясының ішкі құрылысы көрсетілген. Ал жаңағы оң теріс пластиналардың арасында пластмастан жасалған тоқ өткізбейтін материалды сепаратор деп атайды. Банканы электролитпен толтыруға қажетті тесігі бар қақпақпен жабады. Құятын тесік тығынмен жабылады. Тығында аккумулятор қуысын атмосферамен жалғастыратын желдеткіш тесік бар. Ол химиялық реакция кезінде бөлінетін газдың шығуы үшін қажет. Жеке аккумуляторларды біріктіретін ұстатқышта батареяның жалғанған күні мен маркасы, мысалы 6S60MS көрсетіледі. Батарея маркасы былайша түсіндіріледі. Бірінші цифр тізбектегі жалғастырылған аккумуляторлар санын көрсетеді. Ол 6. Ондай батарея ерекше берік болып келеді. Бұндай батареялар жеңіл және ауыр жүк машиналарында кеңінен қолданылады. Бұл жаңағы жоғарыдағы ысты дегеніміз, ысты әріптері бұл батарея стартерге пайдалану үшін арналғандығын көрсетеді. 60 цифры 20 сағаттық разрядталу кезінде батареяның ампер сағаттық сиымдылығын көрсетеді. Мысалға жаңағы аккумуляторлардың сыртында істі 60, 65, немесе 70, 90 деген цифрлар болады. Бұл жаңағы 20 сағаттың ішінде разрядталу кезіндегі батареяның ампер сағаттық сиымдылығын көрсетеді. Цифрдан кейінгі бірінші әріп бактағы материалдың сипатын, мысалға Е деген әріп ибонит деген материалдан жасалғандығын береді. Ал екіншісі сепараторлар материалы. Жоғарыда айтып кеткеніміздей, жаңағы оң және теріс зарядты пластиналардың арасында минпласт деген материалдан жасалған сепаратор материалдарын көрсетеді. С-ді әрпі шыны талшықты, стекло деген сөздің С әрпі алынған өте ұсақ тесікті пластмассалар. Электролитті климат жағдайын ескере отырып жасайды. Қысқы температура 30 градус Цельсий, 30 градусқа дейінгі орталық аудандар үшін толық зарядталған аккумуляторда электролиттің тығыздығы жыл бойына бірде 27 болуға тиіс.
Температура төмөнкү жагдайда электролиттин тыгызды жогары, ал температура көтөрүлгөн кезде төмөн болууга тийиш. Автомобиль генераторлары жүк автомобилдеринде электр магниттерден коздурулатын ауыспалы токтун 3 фазалы генераторлары орнотулады. Моторду иске кошканда туракты токту аккумулятор батареясынан пайдаланады. Ол жумуш иштеп турган кезде генератордон чыгатын айнымалы ток түзөткүчтөрдүн көмөгү менен туракты токка айналады. Электр жабдыктарынын 3 фазалы генераторлары козголмайтын жана айналмалы коздуруу орамды болуп 2 топко бөлүнөдү. Козголмайтын коздургуч орамы бар генератор бул топтагы генераторлар бириктиги менен карапайым курулушу менен жана күрдөлүү эмес кызмет иштөө менен эрекшеленет. Коздургуч орамы бар генераторлорду автомобилдерге орнотулат. Ол статордан, ротордан және түзеткіш блоктан тұрады. Бұл слайдта ауыспалы токтың 3 фазалы қозғалмайтын қоздырғыш орамы бар генератор көрсетілген. Барлықтарыңыз білесіздер, генератор жаңағы жоғарыда айтып кеткеніміздей өндіруші болып табылады. Бұл енді жаңағы сымдарды жалғайтын және орнататын жерлері бар. Ал өзінің құрылысы осы суретті көріп отырғандарыңыздай, мына жерде бірінші жаңағы тұтынушылар жалғанатын қосқыштар, екінші фазалық орама, үшінші статор тура ортасында айналып тұрады. Төртінші қоздырғыш орама, 5-ші қоздырғыш орамның втулкасы, ауыспалы тоқтың түзеткіші, выпрямитель дейміз ғой көбіне, сол осы мына жерде орналасқан диодтар, шкив, 8-ші шкивы, 9-ші генератордың шкивы, бекітетін қақпақтары, ротор мен және пластиналар, тұрақты тоқтың шы қосқышы. 13-ші бізде мына жерде шунт дейді, іші қосқышы. Жұмыс істеп тұрған кезде мотордың, иіндібіліктің, сондай-ақ генератор роторының айналу жиілігі тұрақты емес. Осының нәтижесінде генератор өндіретін тоқтың кернеуі де тұрақты болмайды. Жиілік артқан сайын кернеу жоғары болады, және керісінше жиілік кеміген сайын кернеу төмендейді. Мұндай ауытқулар тоқ тұтынатын орындардың жұмыс істеуі үшін қалыпты жағдай жасамайды. Әжер кішкене қайталанып кеткен екен.
мындай ауытқулар ток тутунатын орундардын жумуш иштөө үчүн калыпты жагдай жасамайды. Энди бирликтин айналуу жийлигине жана генератордун шамадан артык күчтүн коргоуна карамастан генератор өндүрөтүн желидеги турактуу кернеуди устоо үчүн реле реттегичти колдонду. Электр энергиясын тутунатын куралдар, стартерлер, козголткучтардын энди бөлүгүнүн айналуу жийлигини минутуна 60-80 айналуу минут болгондо сенимдүү түрдө ишке кошууга болот. Айналуудун мындай жийлигин кол менен айналдыруу жүргүзүүчүгө эдеур күч түшүрөт. Аны жеңилдетүү үчүн электр стартерлерин колдонот. Стартер тизбекти коздуруу ораму бар. Жүргүзүүчү отурган жерден дистанциялык кошулатын 4 полюстуу электр мотору. Стартердин ишке кошкуч мотордон эрекшелиги кошумча электр магниттер релесинин болуу. Олар мотор жумуш иштеп турганда стартерди кошуу мүмкүндүгүн болдурмайды. Аккумулятор батареясын разряддамау үшін стартерді аз уақытқа 5-15 секунд қосып қояды. Егер осы уақыт ішінде мотор от алмаса, онда стартерді сөндіріп, бірнеше секундтан кейін қосу қажет. Бұл үзіліс аккумулятор батареясының жұмыс қабілетін қалпына келтіру үшін қажет. Егер мотор от алмаса, ақауын тауып жойған дұрыс. Бул слайдта стартердин жалпы курулушу көрсөтүлгөн. Жаңагы жогорку слайдта көрсөтүп айтып кеткенимиздей, бул 4 полюстуу электр мотору болуп аталат. Стартер эркин жүрүү мофталы ишке кошкуч системадан кошуу рычагынан таратқыш реле якорынан ішке тартылатын якоры, ұстатқыш орамнан контактілі дискіден және ұстатқыш және ішке тартылатын орамдар шеттерінің қысқыштарынан, ішке тартылатын орам шеттерінің қысқыш, аккумулятор батареясы сымының қысқышы, ток жеткізгіш щеткалар, коллектор, полюс табаны, фаза орамдарының катушкасы, якор пластиналарынын пакети, якор бөлүгү аралык тирек подшипниктеринен турат. Бул көрүп отургандарыңыз стартердин жалпы курулушу. Стартер шестернасы инди бөлүк махабегинин шестернасы менен алынып козголтушту ишке кошот. От алуу жүйөсү. Бензинде моторлордун цилиндрлеринде сыгылган жумуш коспасы от алуу оттугунан чыгатын ушкундан тутанат. Төмөн кернеулүү токту жогорку кернеулүү токко айналдырууга жана аны мотордун цилиндрлерине бөлүү кызметин аткарат. Батареядан от алуу курулгусунун сызбасы келеси сүрөттө көрсөтүлгөн. Thank you.
Бул жерде оттук дегенimiz жаңагы кийбир әдебиеттерде орусчасы свеча, казакча білте деп, оттук деп, жаңа шам деп аударып жүр. Шам дегенге мен енді өз басым кішкене келісім кіремеймін. Сондықтан біздің қазақ тілінде оттук деген де сөз бар. Жай ғана өзіміздің күнделікті пайдаланатын сіңкенің өзін бір Қазақстанның әр өңірінде қазақ тілінде бір сіңкенің бірнеше атауы бар. Сондықтан осы оттық дегенді көбіне пайдаланып жүрміз. Және бұл әдебиеттерде де осылай беріліп жүр. Ал шам дегенде енді өз басым онша құптай қоймаймын. Төмен кернеулі ток тізбегі аккумулятор батареясынан немесе генератордан қоректенеді. Оған тізбекті түрде оталдыру қосқышы, қосымша резисторы бар оталу катушкасының алғашқы орамы, үзгіш пен масса қосылған. Келесі слайдтан көресіздер. Батареядан от алу құрылғысы. Бұл жерде аккумулятор. Стартерді қосқыш, кілт деп айтамыз кейде. Масса деп те атайды халық арасында. Үшінші от алдыру қосқышы. Орысша замок зажигания деп те жатамыз. От алдыру қосқышы. Төртінші алғашқы катушкадағы алғашқы орамы. 5-ші, 2-ші орамы. Осы толығы менен оталу катушкасы деп аталады. 7-ші таратқыш. Трамбулер деп жатамыз. 8-ші үзгіш. 9-ші конденсатор. 10-ша оттығымыз. Жоғарғы кернеу тоғының тізбегі от алу катушкасының екінші орамынан таратқыштан жоғарғы кернеу өткізгіштерінен от алу оттығы мен массадан тұрады. Жоғарғы кернеу тоғының пайда болуы өзара индукциялану принципіне негізделген. Жоғарғы кернеуде 20,000 киловаттқа дейін барады тоқтың кернеуі. От алу бекіткіші қосылған және үзгіш контактілері тұйықталған жағдайда электр тоғы от алу катушкасының алғашқы орама айналасында өрісін туғыза отырып, аккумулятор батареясына немесе генератордан сол орамға түседі. Оттық электр жарқылынан ұшқын саңылауын жасайды. Оттық корпустан оқшаулағышы бар орталық электродтан және оттықтың корпусына дәнекерлеп бекітілген бүйір электродынан тұрады. Оттықта кесілген бөлік орналасқан. Ол цилиндрлер қалпақшасының тесігіне бұрап кигізіледі. Оттықтың жоғарғы бөлігінде кілтке арналған қырлары бар. Оттық корпусының цилиндрлі бөлігіне
markası жазылган ол шартты түрде кесилген бөлүктүн диаметрин, окшолагычтын төмөнкү бөлүгүнүн узундугун жана анын материалын көрсөтөт. Кесилген бөлүктүн диаметри M немесе A әрпи менен белгиленет. Мында M әрпи корпустагы 0,18:1,65 бурандасына сәйкес келеди. Цифрлар окшолагычтын жылуу конусунун узундугун миллиметр өлчөмү менен көрсөтөт. Цифрлардан кийинки келеси әрп окшолагычтын материалын көрсөтөт. Мисалы U әрпі уралит екендігін, B баркарун материалдар екендігін көрсетеді. Соңғы әріп орталық электрод бойынша герметизациялау әдісін көрсетеді. Мысалы, шыны герметика. От алдыру оттығының жұмыс істеуі үшін орталык жана бир тустагы саңылаудын өлчөмү 0,7-0,9 миллиметр аралыгында болууга тийиш. Аны бир электродду эптеп кайра отуруп ретке келтиреди. Ишки жагынан ластанган жагдайда аны бензин менен жууу кажет. Жарыктандыруу менен дабылдау приборлары. Жарыктандыруу менен дабылдау аспаптарынсыз автомобилде жумуш иштөө мүмкүн эмес. Түнгө жана караңгы кездерде козголуш жолун, кабинаны, приборлор калканын жарыктандыруу менен машинанын габаритти көлөмүн байкоо үчүн кажет. Жарыктандыруу приборларына фара, фонарь, астыңгы фара, бурулуш белги жана габарит шамдар, нөмір белгисине жарык түшүрөтүн лампалар жатады. Фара жүрүп келе жаткан машинанын алдындагы жол учаскесин жарыктандырууга арналады. Жарыкты шашыраткыч шыны, шагылыстыргыч менен лампа оптикалык элементти курайды. Габаритти фонарлар машиналардын көлөмүн жарык түшүрүп көрсөтүүгө жана бурулуштар кезинде жарык дабылын түшүрүүгө кызмет этет. Бурулуу белгиси автомобилдин алдагы болотун маневрин эскертүүгө арналган. Оган дабыл беретин лампалар ауыстырып коскуч жана үзгүч жатады. Мында токтун электр магнитти үзгүчү кеңирээк тараган. Бурулуш белгиси косулуп турганда контактилер тыюкталады жана ажырайды. Олай болсо лампалар минутуна 70 не 100 ирет жыпылыктайды. Дыбыс дабылы электромагнитті діріл типті. Дабыл кнопкасын баса отырып, тізбекті тұйықтайды. Электр тоғы орам бойымен жүргенде өзек темірді магниттейді. Ол якорды тартады. Якордың орын ауыстыруы үзгіш контактілердің ажыратылуын туғызады.
Temperatura көрсөткүчүнүн сезгиси металл корпуска орнотулган терморезистор. Ягъни жартылай өткүзгүчтө шайба болуп табылады. Шайбанын кедергиси онун температурасынын өзгөрүүнө байланыштуу өзгөрөдү. Салкындаткыч суюктун температурасынын өзгөрүүү сезгик кедергисинин күрт өзгөрүүнү тугузады. Мунун асери сезгик көрсөткүч катышкаларындагы токтун өзгөрүүнө соктурат жана натыйжада магнит өрүсү стрелкасын салкындатылган суюктун температурасына сайкес келетин шкала бөлүгүнө бурады. Апаттык дабылдагычтар жүргүзүүчүлөрдө салкындатуу жүйөсүндөгү суюктуктун температурасын шамадан тыш көтөрүүдөн жана мотордун айлоо жүйөсүндөгү май кысымынын төмөндөөнүнөн сактандырат. Оган сезги менен прибордордун дабыл лампасы жатат. Отун деңгээи сезгисинин курулушу май кысымы менен салкындатылатын суюктун температурасы көрсөткүчтөрүнүн курулушуна уруксат. Амперметр аккумулятор батареясынын заряды менен генератор жумушун бакылоо кызметин аткарат. Амперметрди электрге тизбектүү түрдө косот. Эгер стрелка плюс белгисине карай бурулса, онда батарея зарядталат. Ал минус белгисине бурулса, разрядталат. Жана башка да автомобилдин казыркы заманауи кондургулары орнотулган приборлор да кездешет. Gracias.
Dersimiz olsun men ayaktaldı. Nazarlarınızga rahmet.